Отбасылық жанжалдан кейін желтоқсанда қайтыс болған Сайрангүл Лайыс қызының туыстары бүгін қалалық полиция департаментіне жиналды. Олар қылмыстық істің созылып тергеудің тежеліп жатқанын айтады. Талаптары жалғыз. Істі Алатау аудандық полициясынан қалалық департамент қалса дейді. Үш баланың анасы Сайрангүл Лайыс қызының туыстары оның өліміне күйеуін кінәлі деп санап отыр. Бұған дейін Ерғали Қалиұлы сыра ішкенін, өзге келіншекпен көңіл қосқанын айтып, ол әрекеті әйелінің өліміне әсер еткенін мойындаған еді. Қайда барсақ та біздің істейтініміз әділдік заң, мына бір бейуа жанның обалды кеткенін өкінемін мен. Сонда мына заң органдары өздеріңіз бар, осының әділдік заңына қалай бір шешім шығады? Осы үшін әлі тентіреп жүрмін мен. Әлің көшекін бір шаруам біткен жоқ. Анаған барам, мынаған барам, ия сүйтеміз дейді де, иығын көтереді де, бір қойет, жауап жоқ. Ала алмай отырмын.